Әйелдердің қазіргі қоғамның әл-ауқаты мен тұрақты дамуына қосқан үлесі. Бұл әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының 7-ші съезінде талқыланатын тақырыптардың бірі болмақ. Ел астанасында әйелдердің әлеуметтік мәртебесін қолдаудағы діни қауымдастықтардың рөлі де сөз болады. Осымен 7-ші рет өткелі отырған дін көшбасшылары съезінің елімізге ғана емес әлемдік қауымдастыққа беретін маңызы зор. Саха сарапшылар осылай дейді. Өркениеті көш ілгері елдер қазір кез келген мәселені диалог арқылы шешетіні белгілі. Бұл жиынның да жыл санап мәртебесі артқан. Мысалы, ең алғашқы съезге 17 елден делегация жиналса, биыл 50-ге жуық мемлекеттен мейман келеді. Ортақ талқылайтын тақырыптардың да тізімі дайын. Бірнеше секциялар жұмыс істейді, бірнеше секцияларда әртүрлі тақырыптарды көтермек. Осы съездің ерекшелігі дін басыларында бөлек мемлекет қайраткерлері, саяси ірі халықаралық ұйымдардың, беделді ұйымдардың өкілдері, басшылары қатыспақ, одан бөлек саяси және қоғам қайраткерлері де қатыспақ. Әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының бұған дейінгі бас қосуында сан түрлі тақырып талқыға түскен. Ал бұл жолы съездің 20 жылдық тарихында алғаш рет әйелдердің қоғамдағы рөлі сөз болмақ. Қазір өздеріңізді білесіздер, әйелдің мәртебесі, әлеуметтік мәртебесіне қатысты көптеген мәселелер бар қордаланған қоғамда, біздің Қазақстанның ғана қоғамы деп, жалпы адамзаттың қоғамында. Оның ішінде діннің рөлі, жалпы әлеуметтік мәртебесі деген кезде бұл жерде айту керек. Ешқандай діндер әйелдер жаңағы қызмет басына келмесін, я болмаса қоғамның белсенді мүшесі болмасын деген ешқандай бір қасиетті мәтіндерде жоқ. Осы мәселелерді көтеріп бір талқыға салмақшы. Айта кету керек, пандемиядан кейін дін көшбасшылары жиыны бірінші рет өткелі отыр. Дәстүрлі дін жетекшілерінің ортақ талқылайтын тақырыптары да жетерлік. Төрткүл дүние көз тіккен алқалы жиынға адамзат баласының руханиятқа ден қоюы арқау болмақ. Айнұр Қуатқызы, Мұрат Иханбаев, хабар 24.